Good day, dear students. My name is Angelina Mukul. I am the lecturer of the discipline optics. And the first theme is related to introduction to optics, the nature of light. And what is it, light? Некоторые студенты. Бізде жаңа пән басталып жатыр, ол оптика. Оптика дегенде біз жарықты өзімізге түсіреміз. Оптика бұл жарық екеуі тығыз байланыста. Light – жарық. Жарық дегеніміз жалпы не? Күнделікті өмірде біз жарықты қолдан жасалған жарық, табиғи жарыққа бөлеміз. Кешкісін үйде қолдан жасалған жарық болады. Ал жасанды сияқты. Күндіз бізде табиғи жарық ол күннен, түнгісін айдан, жұлдыздардан. Why light is important? In this diagram, you see the dependence of the energy on distance. And these curves related this dependence, and you see that lower the distance, higher the energy. What about messengers? Мына жерде бізде көру қабілеті, яғни көз, бұл біздің жарық, көз бәрі тығыз байланыста. Бізде нысаннан сәуле көзге түсіп, көзден шағылып, біз сол арқылы көреміз. Яғни, мына сурет соны көрсетіп тұр. Particle theory of light. The light has two theories. Particle theory and the wave theory. Particle theory of light. Жарықтың бөлшектік табиғаты. Wave theory of light. Жарықтың толқындық табиғаты. Wave, толқын. Яғни айта кететін болсақ, жарық не деген кезде бізде екі жақты жауап болады. Жарық әрі бөлшек, әрі толқын. The light and the heat of the sun. These are composed of minute atoms. When they are shoved off, lose no time in shutting light because the interspace of air in the direction imparted by the shock. Lucretius. Бұл жазба біздің заманға дейін 50-ші жылдарда Лукрецияға байланысты. Ерте кезде жарықты зерттегендердің бірі бұл Исаак Ньютон. Келесі corpuscular theory of light. Жарықтың бөлшектік табиғаты. Енді сіздер мына суретте екі көріп тұрсыздар, екі түрлі сурет. Бұл reflection, шағылу, reflection, шағылу, dispersion, дисперсия. Енді мына reflection. At the reflection from point P, the light passes to the point Q. Жарық шағылған кезде мұнда корпускулалық теория қолданылады. Жарықтың дисперсиясы кезінде мұнда бізде толқындық теория қолданылады. Себебі мұнда шағылған кезде, мысалы, P нүктесінен түседі O нүктесіне және қайта тіп-тіп сызықпен шағылады. Дисперсия кезінде көріп тұрсаңыз, бір ғана сәуле
призмага түседі, бірақ сол призмадан бұл түрлі жолдармен шағылып шығады. Енді бұл жерде бұны корпускулалық теориямен де түсіндіруге болады, толқындық теориямен де түсіндіруге болады. Мысалы, корпускулалық теориямен түсіндіретін болсақ, жарық бір ортаға түседі, және сонда сынады, одан шыққанда тағы сынады. Ауа призма, призма ауа. Бірақ бір ғана сәуледен көп деген сәуле, яғни дисперсия кезінде ақ жарықтың құрамында түрлі толқын ұзындығы бар жарықтар біріктірілген. Әр толқынның өзінің сыну көрсеткіші бар. Сондықтан да призмадан шыққанда әр жарық бөлініп шығады. Corpuscular theory of light. If you see light moves in straight lines, light does not behind into the shadow. What is it shadow? Shadow. Пылинки. Тень. Straight line. Тек сызық. Жарық. Пылинки. Пылинки о жарық түспейтін жер. Пылинки. Бұл бізде жарықтың корпускулалық теориясының дәлелдемесі. Яғни, көлеңкенің пайда болуы жарықтың тік сызықпен таралатынын дәлелдейді. The shadow is the theory that the light passes through the straight line. Wave theory of light. About wave theory of light, told Christian Huygens. And what is it on this figure? You see that this incident wave, incident to suit толқыны. Then you see that in this hole there are secondary waves. Each point on the existing wave front can be considered to act as a source of waves. Бұл Гюйгенстің теориясы. Толқынның таралатын әр бір нүктесі екінші реттің толқындарының көзі болып келеді. Бұл әйгілі Гюйген теориясы. Wave theory light. Wave theory толқындық теория. Бұл туралы дифракция дәлелдемесі. Яғни, refraction, diffraction, дифракция, refraction, шағылу, сыну. Енді көрсеңіздер, дифракция. Дифракция дегеніміз толқындардың бөліктерден орағытып өту. Яғни, бізде жарық тік сызық болатын болған жағдайда, онда ол бөліктерден орағытып өте алмайды. Бірақ оның толқындық қасиеті болғандықтан, ол бөгеттерден өтіп, әртүрлі саңылаулардан өтіп, дифракциялық бейне пайда болады. Refraction бұл сыну. Жарық бір ортадан екінші ортаға өткенде өз бағытын өзгертеді. New observations. Here you see the figures. In first figure, right slit open. Slit sun low. Left slit open. Both slits open. What is the difference between these figures? When one slit open, it passes as one wave. If two slits open, you see two waves. What kind of wave? This is about the velocity. Light is an electromagnetic wave. Жарық дегеніміз электромагнит толқын. Яғни, жарықтың жылдамдығы
3 кубиту 10 сегізінші дәрежесіндегі метр секунд. Experimental support. I do not think that the wireless waves I have discovered will have any practical application. Генрих Герц айтқан. Ешқандай байланыссыз толқындар мен ашылған практикалық өзінің қолданымын табады деп ойламаппын. Мына суретте өздеріңіз көріп тұрсаңыздар, бұл Лейден банкасын байқатады. Light as wave. Жарықты толқын ретінде қарастырсақ, мысалы, electromagnetic waves transport energy through empty space stored in the propagating electric and the magnetic fields. Электромагнитик толқын бос кеңістіктен энергия тасымалдайды. Magnetic field variation is perpendicular to electric field. Жарық электромагнитик толқын болғандықтан, оның магнит өрісінің бағыты электр өрісінің бағытына перпендикуляр. A single frequency electromagnetic wave exhibits a sinusoidal variation. Синус заңы бойынша өзгереді. Light as wave. Енді мына суретте адам шашы берілген. 600 нанометр дегеніміз бұл жарықтың толқын ұзындығы былай айтқанда. Енді мұнда адам шашымен салыстырғанда бұл 167 есе адам шашының диаметрімен кіші. Енді қарайтын болсақ, sodium vapor lamps are sometimes used for public lighting. They give off a yellowish light with wavelengths of 589 nanometer. What is the frequency of this radiation? This is some problem. You have the wavelength. Wavelength. Толқын ұзындығы. Frequency. Жиілік. Сіздерге жиілік табу керек. V. New. Тен. С бөлінген лямбда. Осыдан. C. Velocity of light. Лямбда. Wavelength. Spectrum of electromagnetic radiation. What about electromagnetic radiation? You see the scale of electromagnetic waves. The waves with the longest wavelength is radio waves. Then it is microwaves, infrared, visible light, ultraviolet, X-ray and the gamma ray. X-ray and the gamma ray are the waves with the shortest wavelengths. Мына суретте спектр, электромагнит толқындарының спектрі. Ең ұзын бұл радио толқындардан гамма сәулелеріне дейін. Here is also the spectrum of electromagnetic radiation. In this presentation, you see the figures. For example, you see the disk. The different color on disks are the about diffraction. This is the refraction. Refraction, сыну. Dispersion. Here is the view of dispersion. Reflection. This is a view of reflection. На суреттерде, мысалы, мына дискте түрлі түрсті болуы бұл дифракция. Мына таяқшаның әртүрлі бұрыштармен көрінуі бұл сыну. Призмаға түскен жарықтың түрлі түсті болып шығуы бұл бізде дисперсия. Және мына таудың суда көрінуі, яғни бұл шағылу. Particle nature of light. What about light?
For example, you know about photoelectric effect. Electrons are emitted instantaneously when light is applied. Only when nu is higher than certain value, below that nu, intensity doesn't match. Bunda photoelectric effect. Bu ne turalı? Мысалы, белгілі бір бетке металға сәулеленіп түскен кезде металдың ішіндегі электрондар, яғни бетіндегі өздері металл бетінен ұша бастайды. Яғни сәулелену ол оларға энергия береді, металл бетіндегі электрондар ұша бастайды. Былай айтқанда, бұл жарықтың корпускулалық немесе бөлшектік теориясының көрінісінің бірі. Atoms of light. Light is composed of light quantum. Планктың теориясы жарық бұл кванттардан тұрады. Яғни, энергия кванталады. Етен аш нюри. Light is electromagnetic radiation associated with singular points just like the appearance of electrostatic fields according to the electron theory. Жарық бұл электромагнит сәулелену. Фотондар. Яғни, жарық бұл фотон арқылы тарайды. Фотонның жиілігі Z бөлінген Frequency is related to the energy of a photon, E equals H multiplied by mu, where the mu is a frequency. Photons are bosons. Many photons can have the same state. Фотондар, бозондар. Мысалы, электрон ол фермион бол. Фермион ол басқаша айтқанда аристократ бол. Бір энергетикалық күйде фермиондар тек біреу болады, ал бозондар құптасып болады. Сондықтан фотондар бозондар. Equations. You see that photons, the mass of photon, all E, your square C. And in this figure, where is the photon? You see the source of light. Then second is the two slits. Then on the screen, you see the diffraction picture. It will be minimums and the maximums. Maximum is a light. Minimum is a dark. Айта кезетін болсақ, мына суретте жарық екі саңылаудан өткен кезде экранда әр түрлі бейне пайда болады. Ол қараңғы және жарық жолақтардан тұрады. Жарық жолақ бұл максимум нүктесі, қараңғы жолақ бұл минимум нүктесі. Көріп тұрсыздар, бұл жарық жолақ, қараңғы жолақ, жарық жолақ, қараңғы жолақ. Бұл бізде жарықтың толқындық теориясының көрінісі. And where is the photon in this figure? Бұл бір фотондық интерференция. Интерференция, өздеріңіз білсеңдер, әлде келесі лекцияларда оқимыз. Бұл бірнеше толқынның жұптасуы, бір жерде жағаласуы. What is the photon duration? Бұл дисперсия. Here about range photons. Бұл бізде, мына тақырыпта біз жарықтың табиғаты туралы өттік. Келесі табиғатта біз геометриялық оптика, толқынды оптиканы зерттейміз. Сұрақтарыңыз болса, жазуға, қоюыңызға болады. Көп рахмет.